Всем привет! Бүгін бізде тетрадьми өзіме на школу деппін ғой. Ешқайқа. Короче, өйстіп кремді жағып аламын. Анау көп болып кетті уже. Бүйтіп жағып аламын да. Сөйтіп, короче, жағып аламын. Жауып, сөйтіп. Енді бетімізді, короче, сүйміз, сөйтіп. Короче, убажываем. Она что-то компьютер что-то. Короче, мен неге ешқайқа дегенде, қазір мамам деген, если магазинге барады, сол мені күтпесе, онда ренжіп қаламын мамаға жабып. Так. Тезірек өйстіп кремімді жағамын. Мен қатты боянбаймын. Вообще. Дым да жоқ, короче. Сондай, короче. Достар. Былай айтсаң дымда жоқ. Мен консилерімді ұмытып кеттім тоже. Міне қараңдар.